Репродуктивті денсаулық – үйлесімді неке қатынастарының кепілі. Репродуктивті денсаулық – бұл ерлі зайыптылардың әрқайсысының жыныстық саласының жай күйі ғана емес, сонымен қатар адамның жалпы физикалық, психологиялық және интеллектуалдық денсаулығының маңызды бөлігі. Репродуктивті денсаулық тұрақты, толыққанды, қауіпсіз жыныстық өмір салтын ұстануға мүмкіндік беріп қана қоймайды, сонымен қатар дені сау нәрестелердің дүниеге келуін қамтамасыз етеді. Аборт жасату, сексуалдық қауіпті мінез құлық, жыныстық проблемаларды елемей және жасыру сіздің өміріңізді және жақын адамдарыңыздың өмірін бұзуы мүмкін, орны толмас зардаптарға әкелуі мүмкін. Репродуктивті денсаулығыңызға қамқорлық жасаңыз. Қажетті скринингтерден және профилактикалық медициналық тексерулерден уақытында өтіңіз. Бұл ерлі зайыптылардың жауапкершілігі және бір біріне қамқорлығы.